Қостанай облысында кәсіпкер аудан әкімінің орынбасарынан 1000 теңге айыппұл өндіріп алды. Сотқа дейін жеткен кикілжіңге билік өкілі мен кәсіпкер арасындағы дау себеп болған. Бизнесмен мен Қарабалық аудан әкімінің орынбасары қол қойған келісімшарт талаптары бойынша кәсіпкер балалар кітапханасы ғимаратына кіреберіс салып беру керек болған. Ол кезде шенеунік Қарабалық ауданы әкімдігі тілдерді дамыту мен мәдениет бөлімі мемлекеттік мекемесінің жұмыстарына қатысты мекемелерде басшылық жасаған. Қызметіне сәйкес кәсіпкер басқасында жүрген құрылыс алаңына бірнеше рет келген. Жасалып жатқан жұмыстарға көңілі тола қоймаған ақжағалы бизнесменді жәбірлеп, тіл тигізіп қана қоймай, күш қолдану арқылы кіреберіске алып барады. Билік өкілінің бұл қылығына шыдамаған азамат сот арқылы моральды шығын өтеп беруін талап етеді. Бірақ кәсіпкер үшін шығынның сомасы маңызды болмаса керек. Сот кәсіпкердің шағымын қанағаттандырып, Сұлтановтан 1 теңге көлемінде моральдық шығын өндіру туралы шағымын қанағаттандыруға шешім шығарды.